Bugün dinge bağıtlamada Есентай Square жобасы қолға алынғанын айтқан едік. Ол әлі күнге өз жалғасын тауып келеді. Өткен сенбіде Neja and the Band тобы сахнаның көркін келтіріп, әсем әуендерін жиналған қауымға тарту етті. Байқағанымыздай сахнада топ шетелдік әндерді кавер нұсқада орындады. Сөйтсек арудың жеке туындылары аз екен. Мен енді ғана сахнаға қадам басудамын, әндерім аз, дегенмен алға қарай жылжып келем. Аз ән жазғанымен Нейжаның джаз бағыты жайлы өз ойы бар. Джаз өнері жайлы әйгілі джазмендер түрлі пікір қалдырған. Ал менің ойымша ол өмір салты, еркіндік, ішкі жан дүниенің айнасы, сезінетінім осы. Джаз жанрын жанына серік еткенмен бейнебаян әлі күнге түсірмеген, оның да себебі жоқ емес. Алдағы уақытта ән жазып бейнебаян түсірсем деген ойым бар, және де қолдаушыларды тапсам деймін. Ал ең маңыздысы менің өнерімді түсінетін, сүйсініп тыңдайтын тыңдарманды табу. Алдағы уақытта табылып та қалар, ол үшін тынбай еңбек ету керектігін ару білет. Сол еңбектің арқасында Neja Есентай Square сахнасына көтерілді. Оған әнші алғысын білдіруді де ұмытпады. Жаз мезгілінде концерттер сирек өткізіледі. Сондықтан да Есентай ұжымы мен Жанна Орынбасароваға осындай мүмкіндік берген үшін алғыс білдірем. Және де кәсіби музыканттармен бір сахнада өнер көрсету екі есе қуаныш екенін айтқым келеді. Осындай қуанышпен, шынайы сезіммен, әрі жанды дауыста орындалатын әндерді тыңдаймын десеңіз, келесі сенбіде де келіңіз. Қызық болатыны сөзсіз. Ендеше Есентай Square-де кездескенше.